Сәлеметсіздерме, құрметті киносүйер қауым. Жаздың тамылжыған күнде профильм бағдарламасы сіздермен бірге. Киноиндустрияның соңғы жаңалықтармен таныстыратын мен, Динара Кунафина. Кино түсіру оңай шаруа емес, ал жақсы кино түсіру тек өз ісін шын сүйетіндердің қолынан ғана келеді. Режиссерлердің қалай жұмыс істейтіні, сценаристердің не туралы жазатыны, актерлердің қандай рөлге шақырылғаны туралы біздің бағдарламадан біле аласыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі бағдарламада Робокоптан кейін Жозе Падилья саяси драма жұмысына кіріседі. Ұлт қазынасы триквелі тікелей мәреге өтті. Рон Ховард актерлық мансапқа қайта келуге қарсы емес. Жуырда «Робокоп» атты көпке белгілі фильмнің ремейкін түсірген бразилиялық режиссер Жозе Падилья тарихи экшен жұмысына кірісуді бастады. Болашақ фильм «Кек» деп аталады. Жобаның атауы «Некоим» деп аталады. Идиш тіліндегі «Кек». Мұндағы басты кейіпкерлер концлагердің жас екі тұтқыны Бразилияға аттанып, өздерін мазақ етіп, қашып кеткен неміс офицерлерін табуға кіріседі. Қазіргі таңда скриптпен Джон Лавин, ал продюсерлік жұмыстармен «Робокоп» бойынша Падильяның серігі Эрик Ньюман айналысуда. Бұған қоса, Падильяның өзі Бразилиядан шыққанын, ал оның таңдаулы отряды жергілікті заманауи әрі сапалы кинематографтың үлгілерінің бірі екенін айта кету керек. Режиссердің аталмыш жобаға ертеңнен кіріспейтін де анық. Себебі Падилья қазір Пабло Эскобар туралы хикаяның түсірілуіне дайындалуда. Бұл жаңалыққа орай режиссер Жозе Падильяның алдыңғы жұмысы «Робокоп» туралы еске алып, картинаның құрастырылу әдістеріне тоқталғым келеді. Бір жағынан Пол Верховеннің культті картинасының ремейкін түсіруге қалай дәті барғанын біле аламыз. Жозе Падилья бұл жоба жұмысына аяқ астынан кіріскені жайында айтып өтті. Біз MGA өкілдерімен кездесіп, менің қандай фильм түсіре алатыным туралы сөйлестік. Сонда қабырғада Робокоптың түп нұсқа постері тұрған болатын. Мен әңгіме арасында осы фильмді түсіргім келерін айттым. Бұл ескірмейтін классика жанрында түсірілген таңғажайып картина. Мен осы тақырыпты дамыта бастағанымда жасайық деген болатын. Бұл керемет үйлесім болды. Әсерлі жұмысшы базасы бар студия, мен секілді жанкер жігіт және постер. Алғашқыда жобамен «Қара қудың» құрастырушысы Даррен Ароновски айналыспақ болған, бірақ кейінірек ойын өзгертеді. Робокоптың костюмін Юэл Киннаман киеді. Мен алғаш рет Робокоптың ремейкі туралы естігенде, менің агентім басты рөлді сомдай алатыным туралы айттым. Алайда мен түп нұсқаның нағыз жанкүйері болғандықтан өзімді лайықсыз деп есептедім. Бірақ жобаның режиссері Жозе Падилья екенін естігенде, оның «Автобус 174» және «Таңдаулы отряд» сияқты жұмыстарын жақсы көретінімді ескеріп, келісім бердім. Себебі мен оны мықты режиссерлердің бірі санап, Робокоптың керемет түсірілетініне сендім. Мен осыған дейін көрнекі әсерлермен фильм түсіріп көрмеппін. Мен деректі фильмдердің тәуелсіз және қаржысы аз ленталармен ғана жұмыс істегенмін. Олардың бәрі Бразилияда болды. Әрине, Голливудта мен үшін бәрі жаңалық. Сол себепті мұндағы кәсіпқойларды жеткілікті деп санадым. Айналаның бәрі бұл жобаға құлшына кіріскенін, Робокоп жайлы оқиға қызығушылықтары мол екендігін де сезіндім. Нәтижесінде менің ең жауапты жұмысым міндеттерді нақты қою болды. Ал оның үздік дәрежеде орындаларына мен еш күмән келтірмеппін. Продюсер Джерри Брукхаймер бірнеше күн бұрын Кариб теңізінің қарақшылары және Беверли Хиллздан келген полицей франшизаларының тағылары туралы айтып, «Жаман жігіттер 3» және «Ұлт қазынасы 3» картиналарына тоқтала кетті. Біз «Жаман жігіттердің» триквелін біраз жыл бұрын бастауға дайын болғанбыз. Sony студиясы келісім бергенмен, Уилл Смит екі бірдей картина жұмысынан босай алмады. Ол өзінің тығыз кестесінен уақыт таба алғанда кинокомпания жобаны кейінге қалдырды. Бірлескен саяхат сатылымда жетістікке жетіп, студия басшылығы біздің фильмді естеріне алды. Қазір Уилл тағы да бос емес, бірақ біз сценарий жұмысымен айналысудамыз. Жуырда Sony студиясы «Жаман жігіттер 3» сценарийін Дэвид Гуггенхаймға тапсырды. Әңгімелерге сүйенсек, картина жұмысы Смиттің келісім бойынша міндеттерінен босаған соң басталмақ. «Ұлт қазынасы» фильмдер сериясы тарихтың ұлы құпияларына негізделген. Сол себепті біз триквел сюжетімен мұқият жұмыс істеудеміз. Өткен аптада бірінші акт сценарийін алдық. Сценарий режиссер Джон Тортлтауптың көңілінен шықты. Маған да мәтін өте қатты ұнады. Енді алдағы тез уақытта картинаның түсіріліміне кірісе аламыз деген үміттемін. «Ұлт қазынасы»
Айласының бірінші бөлімі 2004 жылы жарық көрген. Бұл картинаның тыңғылықты жұмысын режиссер Джон Теркл тауып пен Джерри Брукхаймер атқарған болатын. Олардың арағатынастары өте жақсы. Фильмнің сюжеті жауынгерлік туындылар трейлермен, шытырман зеушілер, жангерлерін бұланты. Дисней студиясының башысы Алан Хорн Кариб теңізінің қарақшылары культтік франшизасының келесі бөлімнің жұмысы туралы мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, жоба туралы соңғы жаңалықтар бойынша оның тұсау кесері 2015 жылғы жаздан 2016 жылғы жазға ауыстырылған. Оның себебі фильм режиссерлерінің сценарийді қайта жазатынмен байланысты. Алан Хорнның айтуынша, сценарий әлі дайын емес, және де осы жылғы күз айларында барлық жұмыс дайын болады. Бұған қоса Алан Хорн студия басшылығы бұл мәселеге өте сақ қарап, ештеңені асықтырмайтынын айтты. Естеріңізде болса, 5-ші фильм «Кариб теңізінің қарақшылары» «Өлілер ертегі айтпайды» деп аталады. Қойылыммен айналысатындар «Контики» фильмін түсірген Хоаким Ронинг пен Эспен Сандберг. Оскарға ұсынылған сана ойыны және жуырдағы жарыс фильмдерінің режиссері Рон Ховард өз сұхбатында өзінің актерлік мансабының жаңаруы туралы айтып өтті. Қоюшы осыдан 35 жыл бұрын өзінің әйелінің актерлік мансапты тастап, бос уақытын отбасы және балаларымен өткізгенін сұрағанын айтты. Балаларым өсті, отбасым қаңырап қалды, әйелім де менің осы қадамымды құптап отыр. Менен картинада ойнағым келер келмесін сұрайды. Біз кездері ағайынды Коэн мен Мартин Скорсезе осындай ұсыныс жасаған болады. Бірақ мен фильмнен фильмге аттамаймын. Менің белгілі бір картинаға жазылатын уақытымда болған жоқ. Дегенімен ол күнде келер. Ховардтың менің тозаңымды же, үлкен автокөлік ұрлау және жаңа американдық граффити сияқты картиналарда сомдаған маңызды рөлдері 70-ші жылдардың соңында шыққан. Актерлік жұмысқа оралу керек пе? Бұл Ховардтың өзіне ғана қатысты мәселе. Егер ол камераға жұмысынан кететін болса, онда оның көрермендері қайғыға бататын болады. Ховард актерлік ойындар туралы ғана айтпай, заманауи кинематографтың қазіргі жағдайына да тоқтала кетті. Аудитория үнемі өзіне ненің көбірек ұнайтынын айтады, ал әңгімешілерге осыған бейімделу ғана керек. Ховард 10 жыл бұрын Джордж Лукаспен әңгімелескенде, сол кезде дәл осындай блокбастерлер, 3D және заманауи технологиялар болатынын, кинотеатрлар Бродвей театрларымен теңестіріліп, барлық баға сюжеттік желіден ауқым мен кескін келбетке ауысатынын айтқанын жеткізді. Қария Джордж дұрыс айтқан, бірақ Ховард бұл мәселеге қатты қайғыруда. Себебі бізде телеарналар да бар. Құдайым-ай, қазіргі телеарналық кинематографта не болып жатыр? Әсіресе, желілік телеарнада жұмысы өкінішті. Мен расында да көріп жүргендеріміз телеарна оқиғасында маңызды орын алады деп ойлаймын. Рон Ховард телеарнадан карточкалық үйшік, барлық қиындықтар, тақ ойына және күнделікті шоуды көреді. Егер Ховардқа телеарна ұнамаса, ол өзіне өзі рөл таңдап алар. Бұған қоса, Рон Ховардтың Жоэл Дикердің Гарри Квебертесі туралы шындық бестселлерін жарыққа шығаратыны белгілі болды. Кітап сатылым рейтингінде көш бастап, еуропалық нарықтың феноменіне айналды. Бүгін Джоэл Дикердің Гарри Квеберт жалғандығы туралы шындық туындысын түсіру құқығына Warner Brothers ие болды. Бұл жобаның жұмысын студия режиссер Рон Ховард пен продюсер Брайан Грейзерге тапсырды. Дәл осы тандемнің Дэн Браунның «Инферносын» жарыққа шығаратынын айта кету керек. Ховард жақында басты кейіпкерін Крис Хемсворт сомдаған «Теңіз жүрегінде» драмасының түсірілімін аяқтаған. Енді теңізден қылмыс әлеміне ауысуға дайын. Гарри Квеберт ісі туралы шындық әдебиет жас жұлдызының кісі өлтіру туралы таң қаларлық іске араласатыны туралы. Бұл істегі басты күдікті оның тәлімгері, американдық әдебиет жаршысы. Оның құрбаны денесі үйінің артқы ауласынан табылған 15 жасар қыз. Біздің бүгінгі айтарымыз да осымен тәмамдалды. Әлемдік киноның әрдайым жаңа оқиғалар және жаңалықтарға толы екенін, және де ол туралы біздің келесі бағдарламамыздан көре алатындарыңызды ұмытпаңыздар. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қанығыңыз.